Қазақстанның машина жасаушылар одағы ішкі ережелеріне өзгертулер мен толықтырулар енгізді. Бұған басты себеп еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі дейді одақ төрағасы Мейрам Пішембаев. Халықаралық органға мүшелік етуіміз бизнес саласында жаңа бастамаларға серпін береді дейді одақ мүшелері. Сондай-ақ ірі машина жасау кәсіпорындарының айналасында шағын және орта бизнесті дамыту жоспары талқыланды. Жиналыс барысында үйлестіру және бақылау кеңестерінің басқарма және ревизиялық комиссияның құрамы анықталды. Енді қазір мұнай газ саласына, инновация жағына, ауыл шаруашылық машина жасау, ауыл шаруашылығында көптеген құрал жабдықтар, мына мал комбинаттары, мал соятын, малдың етін өнімдейтін құрал жабдықтар көптеген керек болады. Көп мал өнімдейтін зауыттар салынады Қазақстанда. Соның бүкіл оборудованиесі өзімізде шығу керек. Содан кейін малдың азығын дайындайтын олай шағын заводтар өзімізде шығу керек. Осының бәрін жан жақты біз қарадық.